Футболдан премьер лига командалары арасында ел чемпионатының 14-ші тур ойындары өз мәресіне жетті. Қайрат футболшылары Таразды өз алаңында қабылдап, 2-0 есебімен басым түскен болатын. Қарсылас команданың қақпасына соғылған 2 голдың авторы Жерар Гоу атанды. 2-0 есебімен Қайсар ойыншылары Шахтердан басым түссе, ордабасы аяқ доп шеберлері Ақтөбе клубына 1-0 есебімен есе жіберді. Астана мен Атырау футболшылары тең тарқасса, Тобыл мен Ертіс командалары арасындағы ойында жергілікті ұжым жеңіске жетті. Жетісудың қақпасына бір ғана гол соққан Оқжетпесте жеңімпаздар қатарында. Әзірге турнир кестесінде Ақтөбе жеке дара топ бастап келеді, сондай-ақ үздік үштікке Астана мен Атырау футбол клубтары еніп отыр.